Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер жоғарғы соттары төрағаларының 9-шы кеңесі басталды. Еліміздің жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәми аталмыш ұйымға мүше мемлекеттерден келген әріптестермен бірлесіп саладағы кем-кетікті талқылап тәжірибе алмасады. Кеңеске біздің де журналистер қатысуда. Қазір менің әріптесім Жадыра Медетбек отырыс орнынан тікелей байланысқа шығады. Жадыра, жиында қандай мәселелер ортаға салынды? Рахмет, Жамбыл. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер жоғарғы соттар төрағаларының 9-шы кеңесі тәуелсіздік сарайында өтіп жатыр. Аталмыш ұйымға Қазақстан, Ресей, Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан мен Тәжікстан мүше. Демек, осы 6 мемлекеттің жоғарғы сот төрағалары биыл Қазақтың астанасында бас қосуда. Кеңестің алғашқы отырысы 2006 жылы Қытайдың Шанхай қаласында өткен болатын. Сол кезде кеңеске қатысушылар кездесуді жиілетіп, жылына бір рет жүздесуге уағдаласты. Өйткені ортаға салатын мәселе ауқымды. Отырыста соттар қызметін жетілдіру мен бағалау, судьяларды іріктеу мен тағайындау, сот төрелігінің ашықтығы, сот өндірісінде ақпараттық коммуникациялық технологияларды қолдану, сондай-ақ сот төрелігін жүзеге асырудың бірқатар практикалық мәселелерін талқылау жоспарланған. Сонымен қатар терроризммен күрестегі жоғарғы сот судьяларының рөлі жеке семинар аясында қаралатын болады. Отырыс қорытындысы бойынша Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің жоғарғы сот төрағалары адам құқықтары мен бостандықтарын қорғау мақсатында өзара іс-қимыл мен серіктестігін күшейту жөніндегі бірлескен мәлімдемеге қол қойылады деп күтілуде. Ал дәл қазір менің жанымда осы кеңеске қатысушы Қырғызстан Республикасының жоғарғы сот төрайымы Фируза Зұлымбек қызы Жамашева тұр. Фируза Зұлымбек қызы, Астанаға қош келіпсіз. Жалпы осы кеңестен не күтесіз? Осы кеңестің Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің жоғарғы сот қызметіне қаншалықты тиімді әсері болады, қаншалықты пайдасы болады? Осы жөнінде бізге ақпарат беріп өтсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Шанхай ынтымақтық ұйымының мемлекеттер қатысушылардың жоғарғы соттардың төрағаларының 9-шы отырымы болып өтіп жатады. Астанада, мұндан бұрын Пекин шаһарында, ошондой эле Москва шаһарында өткөн. Бүгүнкү повесткага өтө маанилүү, сот система үчүн өтө маанилүү маселелер коюлган. Ал ошо терроризмге каршы иштер боюнча кандай тартипте караш керек, кандай соттук практиканы өткөзүш керек, ошол маселе коюлган. Ошондой эле бажы баалар боюнча биздин мамлекеттер бири бири менен экономикалык тартипте бири бири менен иштешет. Ошон үчүн бажы баалар боюнча дагы маселелер каралат. Ошондой эле үй бүлөлүк алименттер боюнча өндүрүү маселелер каралат. Дагы бир топ абдан маанилүү маселелер повесткада каралып жатат. Бүгүнкү отурумдан биздин ниетибиз абдан көп. Мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, мен казак тарапка, Казак Республикасынын жогорку сотуна чоң ыраазычылык билдиргим келет эле. Ошол отурумду аябай чоң деңгээлде уюштуруп келе жатат. Аябай жакшы условиялар бизге түзүлдү. Ушундай маанайда, жакшынакай маанайда ошол отурум өтүп жатат. Ал өзіңіз осы кеңеске қандай оймен келдіңіз, қандай мәселе көтересіз, мүмкін проблема бар шығар? Проблемалар бүгінгі күнде көп. Азыркы өзіңіз біліп атасыз, терроризм өзінің күчін көбейтіп, террористический актор көп болып, бізден тынчылыққа, бізден коомчулукка абдан чоң бир вызов болуп атат да. Ошого башка мамлекеттерде ушундай иштер кандай тартипте каралат, кандай тартипте далилдерге баа берилет, ошол маселелерди карап, өзүбүздүн практикабызды айтып, анан кийин башка мамлекеттердин практикасын билгенге биз чоң үмүттөбүз. Ошондой эле бажы баалар боюнча азыр биздин Кыргыз Республикабыздагы таможенный биримдикке кирүүгө аракет жасап атат. Ошол маселе боюнча кандай практика түзүлдү, кандай ошол талаш тартыштар болсо кандай чечилиш керек, ошол маселелер да каралып атат. Биз үчүн бул маселелер абдан маанилүү. Фируза Зұлымбек қызы, бізге уақыт бөліп сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жиналыс жемісті өтсін, ісіңізге сәттілік тілейміз. Ал құрметті көрермен, жалпы осы кеңестің қорытындысы бойынша толыққанды ақпаратты келесі сағаттарда беретін боламыз. Әзірге біздегі бар ақпарат осы. Жамбыл, сөз өзіңде.
рахмет жадыра көрермендеріміздің естеріне сала кетейік оқиға орнынан әріптесім жадыра медетбек тікелей байланысқа шыққан болатын ал енді шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің жоғарғы соттары төрағаларының 9-кеңесі жайлы алдағы сағатта толықтыратын боламыз